Әлемде талай қызық бар. Бізді қоршаған ортаның бір бөлігі, жүріп-тұруымызға мүмкіндік жасайтын көшелердің өзі осы қызықтың ішінде. Көшеде де көше бар. Бұлай дейтініміз, әлемде қаншама мың қала болса да, олардың кейбір атаулы көшелері ұзындығы, кеңдігі жағынан емес, құны жағынан да ерекшеленеді. Қарапайым тілмен айтқанда, ол көшелер әлемдегі ең қымбат көшелер санатына кіреді. Сіздерге ең қымбат деген 10 көшені ұсынып отырмыз. АҚШ-тың Нью-Йорк қаласындағы Upper Fifth Avenue көшесі. Көшенің бойындағы кез келген жерден жылына бір шаршы метр жерді алу үшін 30 мың евро төлейсіз. Каузвей Бэй – Гонконгтағы ең қымбат көше. Бұл көшенің бір шаршы метрін жалдау үшін жылына 24 мың евро керек. Көшенің бойындағы қымбат дүңгіршектер мен түнгі клубтар орналасқан. Avenue des Champs көшесі. Париж де бұл тізімнен қалыс қалған жоқ. Бір шаршы метрі үшін 13 мың евро төлейсіз. Төртінші орынды ағылшындардың New Bond Street көшесі қанағат тұтты. Бір квадрат метрі үшін 10 мың евро төлейсіз. Pitt Street Mall. Австралияның бұл көшесі аптасына бір шаршы метр үшін 450 доллар сұрайды.